Бүгінгі дәріс сабақтың негізгі тақырыбы электродинамика бөліміндегі физикалық эксперимент. Жалпы физикалық экспериментті біз қарастыру үшін алдымен физиканың бөлімдерін саралауымыз керек. Яғни физиканың бөлімі механикадан бастап, молекулярлық физика, электродинамика, оптика, кванттық физика, атом, ядро болып кете береді. Мінекей осының жеке тарау бойынша біз физикалық эксперименттің негізгі түрлерін және оның жүргізу әдістерін қарастырған болатынбыз. Енді жеке физиканың бөлімдері, соның ішінде электродинамика курсын қарастырғалы отырмыз. Дәрістің негізгі жоспары электростатикаға арналған демонстрациялық құралдар және олардың қандай жаңа түрлері бар. Екінші, электр тобын демонстрациялайтын құралдар. Жартылай өткізгіштер үшінші. Бұл жоспар сіздер жақсы білесіздер, орта мектептің бағдарламасы болсын, жалпы физика курсы болсын, тиісті бағдарламаға сәйкес орналасқан ретімен. Төртінші, қазіргі ең негізгі мәселелердің бірі болып есептелетін бұл сандық зертханалық жұмыстар және интерактивті оқу материалдары. Дәрістің негізгі мақсаты электродинамика курсының электростатика, тұрақты электр тоғы және әртүрлі ортада электр тоғының табиғаты және сонымен қатар магнетизмде осы электродинамикаға қатысады магнит өрісі туралы негізгі физикалық заңдылықтардың практикалық қолдануын көрсету. Жалпы физиканың мазмұнында біз жаңа айтып кеттік тоқталып, механикадан бастап атомдық физикаға дейін мектеп бағдарламасы да жалпы физика курсы да орналасқан. Біз бұған дейін қарастырдық механика бөліміндегі физикалық эксперименттің түрлерін, және молекулярлық физикадағы эксперименттің түрлері. Енді бүгінгі қарастыратынымыз осы электродинамиканың негізгі бөлімдерінің бірі бұл электростатика. Ал сіздер жақсы білесіздер, электростатика бөлімінде заряд тобынан басталады, Кулон заңы, электр өрісін сипаттайтын шамалар, кернеулік, потенциал және заряд орнына ауыстырған уақытта істелінетін жұмыс. Міне көріп тұрсыздар, осы аталған шамаларды біз түсіндіру үшін қандай эксперименттерді қолданамыз. Осы жөнінде болады әңгіме. Жалпы электростатика бөліміне тоқталатын болсақ, бұл зарядтардың қозғалысы және әсерлесу күштерін қарастырады. Мұның ішінде негізгі суперпозиция принципі, яғни біртекті өріс деген ұғым бар, сол біртекті өрісте зарядтардың өзара әсерлесуі. Ал ол әсерлесу күшін біз Кулон заңы бойынша анықтаймыз. Бұл жерде механикадағы сіздер жақсы білесіздер, бүкіл әлемдік тартылыс күші F тең болады, пропорционалдық коэффициент, M1 көбейтілген M2 бөлінген R квадрат. Міне осыған байланысты электр өрісінде де, егер де зарядты біз нүктелік зарядты алып қарастыратын болсақ, онда көріп отырсыздар, сол бүкіл әлемдік тартылыс заңына сәйкес Кулон заңын жазып көрсетуге болады екен. Олай болса, Кулон заңының жалпы формуласы бізге белгілі, F тең болады, K пропорционалды коэффициент, Q1 көбейтілген Q2 бөлінген R квадрат. Енді Q1, Q2 деп тұрғанымыз бұл зарядтың мөлшері, яғни әсерлесетін екі заряд. Ал бұл жерде өріске байланысты біз біртекті өріс деп қарастырамыз. Ал егер де өріс біртексіз болатын болса, онда әсерлесу күшінің шамасы да, сипаттары да өзгеше болады, өзгеше. Мінекей сондықтан көріп отырсыздар, физикада көптеген физикалық құбылыстар мен заңдылықтарды қарастырғанда біз салыстырмалы түрде қарастырамыз. Абсолютті ешнәрсе жоқ деп. Бірақ біз айтамыз абсолют қара дене, абсолют жылтыр дене деп, олардың барлығы әрине тек қана зертханалық жағдайда ғана қарастырылатын ұғымдар. Сондықтан мінекей салыстырмалы түрде, егер де бір зарядты материалдық нүкте деп қарастыратын болса, онда көріп отырсыздар, зарядтар өзара бір-бірімен алады, әсерлеседі екен. Мінекей сол әсердің шамасын біз анықтаймыз. Бұл жердегі пропорционалдық коэффициентті сіздер мәнін білесіздер. Пропорционалдық коэффициент Кулон заңында да, бүкіл әлем тартылыс заңында да өзінің
физикалық мәні бар, физикалық мәні бар. Егер де пропорционалды коэффициентті табатын болсаңыз, да, оның шамасы бір бөлінген 4 пи эпсилон эпсилон нулевой. Ал бұл жерде эпсилон эпсилон нулевой деп тұрғаныңыз, бұл ортаның директор өтімділіктері. Біреуі бостықта. Көбіне есеп шығарған уақытта біз эпсилон 1 бөлінген 4 пи эпсилон деп аламыз. Себебі есептердің көпшілік жағдайда бостықта, яғни вакуумда деп қарастырылады. Шын мәнісінде қазір отырмыз, бірақ қолымызға зарядты ұстап отырған жоқпыз ғой, зарядты көріп тұрған жоқпыз. Ал ендігі мақсат мінекей осы зарядты біз қалай көз алдымызға елестетеміз және соны демонстрацияда түрінде қалай көрсетуге болады. Негізгі мақсат осы. Так. Енді бұл жерде электростатикадан негізгі құралдар ретінде Кулон заңы болсын, зарядтардың суперпозиция принципі болсын, электр көрсін, кернеулігі болсын, демонстрациялайтын құрал бұл көріп отырсыздар мінекей. Так, электропор машинасы деп аталады. Электропор машинасы деп тұрғанымыз мінекей екі лиден банкісінен екі пластмасты пластинкадан дөңгелек және стержендерден тұрады. Сосын сол жағы екі пластинка бір-біріне қарама-қарсы айналған уақытта анау стержендерге метал щетка бекітілген. Сол үйкелісі арқылы, үйкелісінің нәтижесінде дене зарядталады, сол стержен арқылы лиден банкісіне беріледі. Міне осылайша екі зарядтың өзара әсерлесуін демонстрациялаймыз. Енді жалпы сіздер білесіздер зарядтың екі түрі болатындығын. Оның мысалы айталы жаңағы эбонит таяқшасы бар, сосын шыны таяқша, ол енді қарапайым тәжірибелер. Ал біз осы тәжірибелердің негізінде осы электропор машинасының негізгі жұмыс принципін, электростатиканың заңдарын, яғни зарядтардың өзара әсерлесуін, электр көрісінің кернеулігін, потенциалын демонстрациялап көрсетуге толықтай мүмкіндік бар екен. Так, және соңғы уақытта шыққан құрал электростатика бөлімінен демонстрациялық эксперименттің моделі шықты. Осы модельдің негізінде құрал жасақталды. Ол құралдың ішіне кіретін бірінші, мысалы айталы жаңағы айтқан шыны және эбонит таяқшасы, сосын жаңағы шұға менен жібек материалдары бар, содан кейін барып жаңағы әртүрлі диаметрдегі шарлар, радиоспектр кішкентай, үлкен шар, сосын конус әртүрлі, сонымен қатар цилиндр тәрізді денелер. Ол не үшін керек деп ойлайсыз? Ол деп тұрғаныңыз мысалы шар, конус, цилиндрдің бетінде заряд қалай орналасады, соны демонстрациялап көрсету үшін. Не құрылым аудан аз болатын болса, сол құрылым заряд көп орналасады. Олай болса, заряд көп орналасады деген сөз әсерлесу күші де жоғары болады екен. Міне осыған байланысты біз зарядтардың өзара әсерін қарастырамыз. Сіздер жақсы тұрмыста көріп жүрсіздер, мысалы айталық мынау заводтарда немесе әртүрлі мекемелердің жандарында, Қазтелеком бар басқалардың жанында, мысалы үлкен жаңағы жайтартқыш деп аталатын құрал болады. Так, ол деп тұрғаныңыз ұшы сүйір жаңағы жерге бекітілген, яғни мысалы айталық жаңағы жаңбыр жауған уақытта, мүмкін зарядтар күн күркіреген уақытта біз сол зарядтардың әсерлесі дейміз. Сондықтан сол жаңағы зарядты жинақтау үшін, яғни жай тартқыш соңғы уақытта біз көп естіп жүрміз. Мысалы айталық әр жерде адамға түсіпті, белгілі бір объектіге найзағай түсіпті деген нәрселер. Себебі ол электр өрісіне байланысты. Себебі ол адам немесе ол жерде электр өрісі өте жоғары болуы мүмкін. Мысалы айталық жай тұрған адамға түспейді найзағай, қолында телефоны бар. Сондықтан мінекей көріп тұрсыздар, осындай жағдайдан сақтану үшін жай тартқыштар. Мысалы айталық мынау жаңағы біздің қалада мынау жаңағы жылу электр орталығы дейтін бар. Так, сонда баратын болсаңыз жан жағы толып тұрған сондай жаңағы темір биіктігі әрине жоғары болу керек. Мысалы айталық үйдің жаңағы ғимараттың биіктігінен жоғары болған дұрыс негізі. Яғни жаңағыдай найзағай түсер жағдайда сол сүйір денеге түседі де сосын соның жаңағы бойыменен жерге беріледі. Так, сондықтан мінекей сақтандыру мәселесі. Так, оны айтып отырған себебім осы электропор машинасының
тәжірибесі ол кезінде Ломоносов осы электропар машинасына қайтыс болған. Себебі электропар машинасы әрине қазір біздің қолданып жүргенде кішкентай емес, ол кездерде үлкен. Ал негізгі электропар машинасы бұл зарядты жинақтаушы. Себебі жаңа көріп отырсыздар, мінекей екі лидиум банкісі слайдта көрініп тұр. Осы екі лидиум банкісінде заряд жинақталады. Біз қазір мысалы айталы аккумуляторды пайдаланып жүрміз. Кішкентай батареяларды пайдаланамыз. Мінекей негізгі принципі осы. Сонда жаңағы ғылымыз тәжірибе жасаймын деп, жаңағы ғылыми кеңес болып жатқан уақытта сұрап кетіп, қасында Рахман екеуі кабинетке кіре берген уақытта найзағай түсіп, бірінші кетіп бара жатқан ғылымыз сол жерде жаңағы заряд найзағайдың әсерінен қайтыс болады. Мінекей олай болса, электропор машинасымен жұмыс жасаған уақытта біз қауіпсіздік ережесін сақтауымыз керек екен. Былай қараған уақытта кішкентай құрал болғанменен, онда да мысалы айтатын міне заряд жинақталып, жаңағыдай белгілі бір заряд дегеніміз не өзі? Заряд дегеніміз қозғалыста болатын болса, ол бізге электр тоғы. Мінекей сол электр тоғының әсерінен біз көптеген электростатикалық құбылыстарды түсіндіре алады екенбіз. Олай болса, бірінші физикалық экспериментте осы электропор машинасы, сосын жаңағы айтқан электростатика бөлімінен құралдардың жиыны. Екі пластинка бар, жазық конденсатор болады ол жерде. Сосын екі құрал бар тағы да, электрометр, сосын электроскоп. Электроскоп деп тұрғаныңыз, ол заряд бар ма жоқ па соны анықтайтын құрал. Ал электрометр дегеніңіз, ол зарядтың шамасын өлшейді. Дөңгелек корпус беріледі, сол корпустың ішінде шына орналасқан бетінде, шының бетінде шкала бар. Сол шкала бойынша 1 бөлік, 2, 3, 5 бөлікке бөлінген, сол бойынша біз зарядтың шамасын анықтаймыз. Олай болса, көріп отырсыздар, электрометр арқылы біз кез келген біз зарядтың шамасын анықтап, соған сәйкес тоқтың да мәнін есептеуге толықтай мүмкіндік болады екен. Енді электростатикада көптеген құралдар. Неге біз электростатикадан бастаймыз? Электростатикадан бастайтын себебіміз электр тоғы бізге керек. Ал электр тоғы болу үшін заряд керек. Заряд қозғалыста болатын болса электр тоғын береді. Сондықтан мінекей электр тоғының табиғатын түсіну үшін біз осы жаңағы айтқан құралдармен жұмыс жасауымыз керек екен. Енді ары қарай келесі тарауда сіздер көріп отырсыздар. Электростатикадан кейін тұрақты электр тоғы келеді. Ал тұрақты электр тоғы деп тұрамыз, күнделікті біздің пайдаланып жүрген Ом заңынан бастап, оның ішінде мысалы айталық кез келген кедергі, конденсатор, трансформаторлардың жұмыстары, осының барлығы осы тұрақты электр тоғының нәтижесінде. Бірақ неге тұрақты деп? Бұл жердегі тоқтардың барлығы әрине кернеуі өте аз. Мінекей қазір біздің пайдаланып жүрген мынау компьютер, ноутбук, немесе айталық телефондарымыздың барлығында да біз тұрақты тоқ пайдаланамыз. Шын мәнісінде келіп тұрған мінекей мысалы айталық желідегі 220 вольт. Ал егер де оны біз тікелей жалғай алмаймыз, тікелей жалғау үшін жаңағы біз зарядқа дейміз ғой, мінекей сол зарядтаушы құралдың ішінде айнымалы тоқты тұрақты тоққа айналдыратын диод қондырғылар бар. Мінекей сол арқылы біз керекті мысалы айталық 10 вольт па 12 вольт па тұрақты кернеудегі тоқты аламыз. Енді ол күнделікті біз пайдаланып жүргесін, оған біз көп көңіл бөлмейміз. Шын мәнісінде оның да мәні бар. Сондықтан мінекей көріп отырмыз, электростатика бөлімінде эксперименттің негізгі маңызы ретінде электр тоғын қалай пайдалану керек. Мінекей осыны. Сосын бұл жерде сіздер жақсы білесіздер, электр тоғын сипаттайтын негізгі үш параметр ол кернеу, тоқ күші, кедергі. Мысалы айталық, сіздер қараңыздар, мынау радиаторлар, үй жылытатын спиралдар мысалы айталық қараңыздар. Неге мысалы айталық мыс, алюминий сымды пайдаланбаймыз? Оларды пайдаланатын болсаңыз, ол бірден ағып кетеді, жанып кетеді де өрт жағдайы болуы мүмкін. Неге мысалы айталық жаңағы кедергісі жоғары пайдаланамыз? Мысалы айталық нихром, фехрал дейтін сымдарды пайдаланады. Олай болса, бұл жерде несіне байланысты екен? Өткізгіштің кедергісіне, меншікті кедергісіне байланысты. Міне сондықтан бұлардың барлығы біз күнделікті көріп жүргенмен көп мән бермейміз. Сіздер енді анау мектеп курсында қазір бар, жалпы физика кабинеттерінде де бар резистат дейтін құрылғы. Бұрынғы резистаттар үлкен болатын еді, қазір қараңыздар, мына осы компьютердің ішіндегі, телефонның ішіндегі сол кедергілер кішкентай ғана, мысалы айталық.
өте әлсіз, мысалы айтал, қылысымдар бар. Мінекі сол жаңағы үлкен кедергінің рөлін атқарады. Яғни мінекі осы электр тоғының жүрісі арқылы біз жаңа зарядтардың пайда болуын, зарядтардың қозғалысын түсіндіре алады екенбіз. Енді көріп отырсыздар, мінекі мынау Қытайдың философы Конфуцийдің айтқаны бар дейді: естігенімді ұмытпаймын, көргенді есте сақтаймын, ал өз ақыл ойыммен істеген ісімді түсінемін дейді. Тек олай болса, біз теориялық мәселелерді қарастырып жатамыз, соны міндетті түрде істеуіміз керек, практикаға қолдануымыз керек күнделікті. Тек олай болса, эксперименттің негізгі мақсаты осы күнделікті пайдаланып жүрген физикалық заңдылықтарды практикада қолдану. Міне олай болса, көріп отырсыздар, негізгі электростатикадағы. Так, біз енді келесі сабағымызда тағы да жалғастырамыз. Ал бұл жаңағы айтқан екі құрал осы электростатика бөліміндегі негізгі демонстрациялайтын құралдар екен. Так. Сұрақтарыңыз бар ма? Түсінікті ме? Так, сұрақ жоқ болса, онда осымен біз аяқтаймыз. Келесі тұрақты электр тоғын толықтай қарастырамыз. Онда демонстрациялық эксперименттер бұндай емес, көбірек бар. Рахмет тыңдағандарыңызға.